Өлә, құрсын, мұрным қышып кеткен не сен соншама? Өлә, шоколадыңды іздеп кел, бір мен жеген жоқпын, шын айтамын. Өлә, мұрным қышып кетті ғой соншама, не болып қалды? Сәлем, достар, қандайсыңдар? Біз, короче, ұйықтайын деп жатырмыз, ұйықтайын деп телевизор көрейін деп жатыр. Мына жақта Батырды как күштілеп түріп жатқызып қойдық. Қазір көрсетемін қалай жатқызып қойғанымызды. Бұл ары қарай қимылдап кетпесін деп, түнімен аунап кетпесін деп мынандай нәрсе қойып қойдық. Енді, Аяла, Батыр ұйықтап қалды, екеуміз күшті нәрсе көрмейміз ба, иә? Ал, достар, Аяла мынандай көріп жатыр екен ғой. Біздің мына соңғы видеомызды көрдіңдер ма? Қоя бер, қоя бер. Мә, күшті шыққан аха осы видео, иә. Бізде қазір, достар, видео көбейді ғой, короче, мынандай мынандай түрлі түрлі видео түсіретін болғанбыз ғой біз. Аяла, ана видеоны сен көрдің бе? Достар, көрдіңдер ма? Көрсеңдер, комментарий жазып кетіңдер. Ұрлықшы туралы ғой. Негізі ұрлауға бола ма, уй, а? Достар, ұрлауға болмайды, иә, Аяла? Иә. Ұрлауға болмайды, сосын өтірік айтуға болмайды, иә. Достар, өтірік айтуға болмайды, оның бәрі жаман қасиет, иә. Жаным, жаным. Ал, достар, сендер не істеп жатсыңдар? Короче, ой, мына жақта мен қазір Аяланы алдаймын, қазір мына жақтан бір ақша сұраймын, ол маған бермей қояды өзінше. Ә, тиіспей. Ой, құрсын, шөлдеп кеттім мен. Че-то күн ыстық, әлі де ыстығы басылмады. Қой, Аяла, мен шөлдеп кеттім, барып су ішіп келейін, сен жата бер, аха. Кеттім мен. Саған ештеңке керек емес па, а? Ештеңке керек емес па? Шоколадты қаян көре салшы, тұр ма екен. А, көре салайын ба? Мақұл, көре салайын. Қой, достар, өле, шашым шешіліп кетті, жуып едім жаңа. Барып көре салайық, тұр ма екен. Шашымды қайтадан орап алдым, шешіліп кетті ғой. Су ішіп алайын мен қазір. Бісміллә. Аяла жаңа айтпақшы, шоколад деп еді ғой, көре салайын холодильниктен тұр ма екен қазір. Тұр екен ғой, достар, шоколады. Тұра берсін, мақұл енді. Жер ме екен, бірақ жемей ме екен, а? Че-то мынаны жегім келіп кетті ғой. Кішкене жесем, ештеңе етпейтін шығар, аха. Аяла білмей қалатын шығар. Мынау екеу екен, как раз біреуін жеп алайын, Аяла білмей қалар, аха. Достар, қазір су ішіп, әйбаттап шоколад жеп алайын мен. Мына қараңдар, суға түсіп кетті, су с шоколадом болды ғой, достар. Тәттісін. Өлә, достар, оған енді бір шоколадты жеп қойған соң, Аяла сұрайтын болса, не айтамын, ә? Өлә, масқара. Короче, мына жақта тұра берсін, көрмей қалатын шығар Аяла. Холодильникте тұр екен деп айта саламын. Кеттім мен, құрсын. Oh my God. Аяла, көрдім. В общем, шоколадың орнында тұр екен. Давай телевизор көрейік енді. Ау. Мен шоколад жегім келіп жатыр. Өлә, қызым, түнде шоколад жеуге болмайды ғой, түнде болмайды ғой жеуге. Кел, жат, құрсын, ертең жейсің. Ой, жеймін ғой азық. Аз-ақ жейсің ба? Иә. Ертең жей салсайшы, болмай ма, не? Ту. Ту, ертең жей сал енді, құрсын. Қазір болмайды жеуге шоколад, ана тістеріңнің бәрі түсіп қалады ғой. Ей, ей, жатсайшы, бар, жатсайшы, бар, ей, жатсайшы. Өлә, ей, ей, жатсайшы. Ё-моё, достар, ё-моё, мен Аяланың шоколадын жеп қойдым ғой, ол білмейді. Қазір холодильникті қарайды ғой. Қап, не істесем екен қазір? Барып, құрсын, көрейін. Өлә, ол не істеп жатыр? Қақты өзі. Қақты. Ой, жеп қойдың ба сен? Кім, мен ба? Иә. Жоқ, мен жеген жоқпын. Айт, шынымен айт. Ей, шынымен. Мен сен камерадан қарап қойғам. Камерадан қарап қойдым. Жоқ ой, мен жеген жоқпын, жынды ма? Десем, айтатын едім ғой. Мен деген камераны тағып қойған, бірақ кішкентай камера, бірақ сен көре алмайсың ананы. Қойшы, бар, сен басқа жаққа қойған шығарсың. Жаңа дұрыстап көріп келші, мен жеген жоқпын. Мен жаңа Холодильникке қойған едің ғой. Ертең мен залға қойсам, құмырсқалар қаптайды ғой. Әй, мен жеген жоқпын деймін, барып көріп келші сен басқа жерде. Мен жеген жоқпын, шын айтамын. Ғой, басқа бөлмелерге қойсам, былай. Жоқ ей, мен жеген жоқпын деймін, шын айтамын, мен жеген жоқпын, жеген жоқпын, жеген жоқпын, жеген жоқпын мен. Сен камерадан қарап қойған. Бар, камераңды көріп келші, жүгір, бар, көріп келші, мен жеген жоқпын деймін. Бар, көріп келші, камераңды көрейік. Бар, көріп кел сен. Өлә, құрсын, мұрным қышып кеткен не сен соншама? Өлә. Шоколадыңды іздеп кел, бар. Мен жеген жоқпын, шын айтамын. Мұрным қышып кетті ғой, сол жаман не болып қалды? Өлә, достар, мынау не, масқара? Ё-моё, мынаны қараңдар. Өлә, менің мұрным не болып кеткен? Аяла, мынаны қара, менің мұрнымды көрдің ба? Мынаны қара, менің мұрнымды қара, достар, мынау не болды? Енді мен саған айттым ғой, мен сен камерадан көргем. Мынаны қара, камераны. Камераны ма? Иә. Мен әдейі жеген жоқпын ғой, енді мен жегім келіп кетті ғой. Бля, достар, мынаны қараңдар, мұрным дәу болып шығып кетті менің. Мынау деген дәрі ғой. Мынау деген шөптерге ғой, шөптерден өскен ғой мынау. Шөптерден өскен ба? Мә, достар. Су керек қой мынаны. Аялаға жаңа өтірікті бекер айттым ау деймін, иә. Өтірік айтпа, айтпа деп. Қараңдаршы, енді өзіме мынандай мұрын шығып кетті, енді не істеймін? Аяла, ана мұрынды қалай кетіреміз? Мынаны қарашы, мен ертең қайтып жүремін мынандай мұрынмен, а? Оғанша дес деген дәрі керек, дес деген. Қандай дәрі? Дес деген. Дес деген дәрі дейді. О, достар, не істейміз? Бірақ бізде Бар, алып келші. мынау Бар ма? Жоқ үйде. Магазиннен өзім барып алып кел. Өлә, достар, мына мен қайтып шығамын, иә? Осындай мұрын көрдіңдер ма? Камерадан Мынаны қараңдар. қарасай. Мен әрең демалып Бірінші жатырмын. Қазір, тоқташы, камераңды қоя тұр. Мына мұрнымды не істеймін енді, а? Мынаны қара, еще дәу болып, мынандай қап қара болып шығып кеткен ғой, мынаны қара. Енді мынау тышқанның мұрны ғой. Тышқанның мұрны ма, не? Иә, тышқанның. Достар, тышқанның мұрны болды. Мынаны кетірейік, Аяла, құрсын, мен ертең жүре алмаймын ғой. Есіме түсті. Не түсті? Айтшы. Негізінде мен деген сені, сен деген дивас деген дәрі алып келу керек, бірақ Ой, дәрі жоқ қой бізде. Енді қазір мынаны немен кетірсек болады? Бір мазь ба, бір бәле алып келші, бар, бірдеңе жағып көрейік мынаған, может, кететін шығар. Әкел, құрсын. Может, мынандай күшті, достар, мынандай май бар етін ше, любой нәрсені Мынаны мен кетіретін ше. алып келдім магазиннен. Магазиннен алып келдің ба? Болды, магазиннен алып келсең, әкелші, жағып көрейік мынаны. Тоқта, мына деген дес деген дәрі. А, дес деген дәрі ма? Болды, достар, Мынаны дес мен деген дәріні Аяла ішу магазин керек, мына ішу керек. Ішу керек па? Иә. Уф, ал, достар, көрейік, ал, ішіп. Бір, екі, үш, кете ма, кетпей ма? Қазір көзімді жұмып тұрамын, сен айт маған кеткен, кетпеген, аға. Бір, екі, үш, кетті ма, кетпеді ма? Кеткен жоқ. А, достар, не істеймін? Ну, әлі кеткен жоқ, а? Не істесем болады? Комментарийға жазып кетіңдерші. Осындай мұрын өсіп кетіп кетті сендерге де. Көрейік, не болған. Мынау деген шоколад емес, мынау деген қоянға беретін шөптер ғой, ішінде шөпте бар ғой. Одан сайын адамны жылатып жатқан несі? Нағыз шөптер бар ішінде, бір бәле бар деп. Не істеймін енді? Ту, ту, енді не істеймін енді? Ту, Аяла, әні дәріден де кеткен жоқ мынау, дәрі көмектескен жоқ. Не істесем екен, а? Аяла, мен таптым, айтпақшы. Мә, достар, айтпақшы, андай не бар еді ғой, егер ана өтірік айтқан адамның мұрны дәу болып өсіп кетеді деп ше, екен, сосын кешірім сұраған кезде мұрны кетіп қалады деген бар еді ғой ше. Соны тексеріп көреміз ба? Жоқ, дәріден кетеді. Ой, дәріден кетпейді, дәріден. Дәріден кетеді. Ой, өтірік айтасың сен. Дәріден кетеді, дәріден кетеді. Ой, дәріден кетпейді. А мен сенен қазір кешірім сұрап көрейінші, егер кетіп жатса, онда менікі дұрыс болады, аха. А, Аяла, мен сенің ше, неңді, шоколадыңды абайсызда жеп қойдым, білмей қалдым сен жегің келіп кететінін. Мен кешірші, аха. Кешірем. Кешіресің ба, жаным? Кешіресің ғой. Алақай, достар, мені Аяла кешірді. Ойбай. Апча, апча. Аяла, мынаны қара, ё-моё, достар, өзімнің мұрным орнына келді. Мә, мұрын кетіп қалды, достар, күшті болды ғой. Ал, Аяла, айттым ғой мен саған, дәріден кетпейді, кешірім сұрағаннан кетеді. Аяла, мә, Аяла, мұрныңды қара, көрдің ба? Иә. Өлә, достар, Аяла жаңа маған майдан кетеді деп өтірік айтып еді ғой, енді өзінің мұрны өсіп кетіпті. Не істейміз, Аяланы, мұрныңды енді, а? Достар, көрдіңдер ме? Өтірік айтпаңдар. Өтірік айтсаңдар, өстіп Аяланікі сияқты мұрындарың өстіп өсіп кететін болады, білдіңдер ма? Сен не өтірік айттың? Болды, мен уже кешірім сұрап қойдым, мен кетіп қалды. Енді сенде мынандай мұрын. Кешір мені. Кешірейін ба сені? Кешірейін ба сені? Е, осы мұрын саған жарасады екен, жүре берші. Достар, мынаны қараңдар, мә, осындай мұрынмен Аяла қалып кетсе, иә. Мақұл, енді кешіреміз ғой енді. Ей, болды, достар, в общем, Аяланы да кешіреміз аға. Ал, достар, осы видеомыз Тастаймын мұнымды. Жұлма. Достар, осы видеомыз ұнаған болса, лайк басыңдар, тіркеліңдер және де тіркеліңдер. Давайте, достар, біздің каналды Тұрар қызы, Аяла, Батыр деп іздесеңіздер, табылады.